Ассалямуғалейкум, бауырлар. Біліп жүремінгі жазылыңыздар, біліп жүремінгі жазылу үшін осы жерде подписация бар видеоның астында. Қызыл болып тұрады. Сіздерде осылай болып тұру керек. Яғни, подписация етсеңіз, осылай подписация болып кетеді. Лайк бассаңыздар, сіз мені еңбегімді бағалағаныңыз. Видеоның сапасы өте нашар болса, жоғарғы 3 нүктеге басамыз. Качество дегенге басамыз. Максималды качествоны таңдаймыз. Бұл жерде 480p. Осыны таңдайсыздар. Біліп жүремінде Instagram туралы видео сабақтар бар. Әзірше 27 видео. Алдағы уақыттарда 30-40-тан асады. Себебі Instagram-да көп заттар қосылып тұрады. Өзіңізге керекті видеоларды қарап шығыңыздар. Әсіресе осыны қарасаңыз, сіз Instagram туралы көп нәрсе білесіз. Тек Instagram емес, басқа да видеоларымды қарап шықсаңыз, алғысым шексіз болады. Инстаграмда сіз алдағы уақытта оны дамытқыңыз келсе, инстаграмға үлкен мән бергіңіз келсе, бір жақсы статистика қарауға болады. Так, осы жерге басамыз, немесе жаңа нақтыр жерге болады, настройкаға кіреміз, міне, аккаунт дегенге кіреміз, міне, переключение на профессиональный аккаунт деген бар. Автор дейсіздер, немесе сіздің дүкеніңіз болса, бизнесмен автор дейм. Одан кейін далее басамын. Я, осындай қандай мүмкіншіліктер деген сияқты. Автор видео дейм. Я, мен көп авторлардың видеосымын деген сияқты. Готовы басам. Сделал профиль общедоступным дейм. Бірақ сіз аккаунтыңызды закрытый жасай алмайсыз. Жоғары жағында жанын ақыстырып жүреміз. Одан кейін статистика деген бар. Міне. Осы уақыттарда так. Әзірше публикация жоқ. Себебі мен қазір ғана шықтым ғой. Сондықтан әзірше жоқ, енді жаңадан сіз история шығарсаңыз, жаңадан публикация шығарсаңыз, сізге статистика доступны болады. Яғни, сіз қанша адам кірді осы соңғы апталықтарда, қанша адам қарады деген сияқты действие. Міне, 23 мен 29 аралығында, яғни бір аптаның ішінде 451 показы 14 мың дейді, өте көп көрсеткіш ол мен үшін. 402 адам менің аккаунтыма кірген. Аудиториям өсті, көбісі Атыраудан кіреді, Алматыда, Шымкент, Базарасынойдан қарауға болады, Пол қарауға болады, подписчик мысалы. Жалпы мына статистика кәдімгі мән беріңіз, егер сіз Инстаграмға алдағы уақыттарда кәдімгі мен отырам, мен Инстаграм дамытам десеңіз, кәдімгі мына үлкен мән беріңіздер. Мен сіздер қысқа нұсқа айтып кеттім, міне тағы да айтып кетейін. Сіз соңғы рет публикациясын қанша адам көргенін көруге болады, историяны да көруге болады, промо акция, сіз реклама жасаңыз көруге болады. Сіз продвигать ете аласыз таргетинг реклама. Интерес 451 адам кірген соңғы бір аптада. Взаимодействие 402 адам лайк басқан сондай. Мен бір-екі жерде сәл қате кетуім мүмкін. Сондықтан маған айтпаңыздар, мен бермеңіздер, себебі мен өзім бірінші рет ашып тұрмын. Бірақ мен сонда да статистика десе, мен қағып аламын ондай нәрсені. Мен YouTube-тың да статистикасын білемін. Бір жерге реклама бергенде мына статистика маған кәдімгі көз жұм қойып бере аламын. Так, отменили подписку осы соңғы 7-сі мен 14-сара. Әзірше статистика дұрыс емес, себебі мен бүгін ақ қостым статистика. А жоқ, кеше қостым. Бірақ сонда да статистика, сонда да беріп тұр бір аптаға. Енді рахмет Инстаграм, бірақ алдағы уақыттарда сіз статистиканы қосып, оны бір аптада не тексерсеңіз, кәдімгі дұрыс статистика көрсетеді сіздерге. Маған ұнағаны, историяда біз білеміз кімдер қарайтын, бірақ историяда маған ұнағаны статистика көруге болады. Қараңыз, бастым, астыңғы жағында просмотрдың дегенге. 135 адамға көрсетілген бұл история. Показы, сол 176 адам көрген. Подписка история көргеннен кейін жасады деген сөз, оған мән бермейміз. Назад бұл қайтадан көрді деген сөз, 21 адам қайтадан көрген. Прокрутка вперед деген арғарай қарап көрген. 135 адам жалғастырған. Яғни жалпы 176 адам көрсетілген, бірақ 135 адам көрген. Яғни соңына дейін деген сияқты ғой. Ахвачен. Қызықтырып соңына дейін қараған. Мына историядан кейін бірден выход жасап кеткен. Яғни 6 адам. Осы историядан кейін бір адам посещение жасаған мен. Керемет ес, маған өте қатты ұнады. Енді маған шыны керек, қазіргі уақытта статистика қызық емес, себебі мына подписчикпен мен кім қарады, сол қызық маған, мен жанында көп қарап жүрміз, сол қызық. А бұлай енді әзірше 50 мың подписчик болса, сонда қызық болар ма, әзірше маған қазір керек емес. Бірақ кәдімгі маған ұнап тұр мына статистикасы. Әлде таңғалып отыр мынандай статистикасы, өте керемет қой. Сіз егер орысша кәдімгі сәл азғантай білсеңіз, осына көруге болады. Подписка не, назад деген, вперед, выходы деген сияқты.
Жалпы статистиканы білесіздер, енді пост арқылы страницаңызға кімдер кірді деген сияқты, кімдер соңына дейін қарады, показ 180 адамға көрсетілген, мысалы осы. Статистиканы қалай қосатын сіздер білесіздер. Және жоғары жағына мән беріңіздер, соңғы аптада 400 адам мен страницама кірген. Негізі мен страницам ондай қызық емес, тек мен историяны салай берем, салай берем, күніне 5 история салам. Енді бірақ мен уәде бермеймін, сіздер жазылғаннан кейін мен 5 история болады, мен история салмайтын кездерім.